Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бүгін Сәриева Әсеткүлмін. Шығыс емін 30 жылдық еңбек тәжірибем бар. Енді сіздермен бірге бүгінгі тәжірибемде болып жатқан мына емдік түрлерін мына кәдімгі істеп жатқаны бойынша көрсетейін деп отырмын. Мысалы бізде от ине дейді. От ине міне мынандай болады от ине. Осы от инеге мынандай қылып қыздырып мінекей. Қазір қып-қызыл болып, мынау қызыл болады. Көресіздер. Бұл қыздырудың өзі әртүрлі. Біріншісінде қыздырып аласыз. Оттың өзі 3 түрден бөлінеді. Көрдіңіздер ме? Екіншісінде қызарды. Міне үшіншісінде қып-қызыл болады мінекей. Қып-қызыл болған кезде төшкені қарап отыру керек болады. Бүйтіп төшкеге тура баса қоямыз. Бұл енді шығыстың ине туралы өте көп, мағлұмат айта берсек ине туралы өте көп, бұл от ине деп аталынады. Ал енді тағы да хиджама деп айтамыз. Хиджаманы көбінесе бізде кәдімгі мен көп адамдардан өзім істетіп көрген емеспін, бірақ көп адамдардан кәдімгі бритваменен, лезвияменен тіліп алады деп айтады. Жоқ, олай емес, біздің енді оқыған адамдарымыз ғой. Сондықтан бізде оқығанда мынандай кәдімгі хиджаманың инесі болады. Мінекей. Міне. Осындай кішкентай ғана ине болады міне. Басында инесі бар. Көрдіңіздер ме? Осы басында инесі бар. Осы инеменен сұғып, сөйтіп барып хиджама жасаймыз. Тағы да медициналық түрінде мынандай неше түрі болады бұл хиджама жасайтын инелердің. Мінекей мынандай түрі де болады. Одноразовый дейді, бір-ақ рет істелінетін. Осындай түріменен хиджама жасаймыз. Хиджаманда сонда бұл кәдімгі дәрігерлік тұғырдан істелінетін, дәрігердің істеуіне сай келетін дүниелер бұлардың барлығы. Ал енді тағы не айтатын ек? Ұмытып қалдым уже. Хиджама не пиявка? Ал енді тағы да бұл емдермен қосып, от инені, мысалы, от инені қыс айларында, күн суық кезде салады. Өйткені жаз айларында бұл жаңағы ыстық болады. Ыстық кезінде салса, ол адамның денесіне зиян болады. Сондықтан бұны салатын уақыттар болады. Ал енді пиявкаға келетін болсақ, пиявка сүлік дейміз ғой. Сүлікті елдер айтады, қан сорады деп. Қан сормайды сүлік. Сүлік жатып алып адамға барып төшкесіне жабысқаннан кейін өзі диагноз қояды. Сөйтетті өзінен керекті ферментті бөледі, сол ауруға қарта керекті ферментті бөліп, содан кейін барып жаңағы адамның қанына араласады ол дүние. Әрине ана жерге кірген кезде оның адамнан керекті емес лас қандар шығатын болады. Ол пиявка сүлік те бір-ақ рет салынады. Бір рет салынғаннан кейін, түсіп қалғаннан кейін оны тұзға салып өлтіріп мұсырға тастау керек болады. Сүлік бір-ақ рет салғанға жарайды. Мінекей, осы емдерді оқиым деген кісілерге мен есігім ашық, әр уақытта дайынмын. Оқып, білімдеріңізді жетілдірсеңіздер болады. Сіздерге осы айтқандарым ұнап отырса, сілтемеге өтіп, лайк басып, комментарий жазып, менің YouTube каналыма жазуды ұмытпаңыздар. Және астындағы нөмірлерге хабарласып, WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Жауап береміз.